Қаражатты халық санына қарай пропорционалды бөлу керек. Мәжілістің жалпы отырысында депутат Жанарбек Әшімжан осылай деді. Халық қалаулысының айтуынша мемлекеттің әлеуметтік саяси маңызды бағыттарының бірі ел азаматтарын қолжетімді әрі сапалы тұрғын үймен қамтамасыз ету. Ол жүзеге асырып жатыр, бірақ өгіз жүріспен ғана. Сол себепті Алматы облысында баспанасыз жүргендер саны артып келеді. Өңір алып мегаполиспен іргелес болғандықтан халық тығыз орналасқан, оның үстіне әлеуметтік осал топтағы азаматтар саны бойынша Алматы қаласы мен Түркістан облысынан кейін үшінші орында тұр. Сонысына қарай үй кезегінде тұрғандар көлемі жыл санап 4-5 мың адамға өсіп жатыр. Бұл көші-қон ағыны мен демографиялық өсімнің әсері. 1 мамырдағы жағдай бойынша 42 мың азамат баспана аламын деп кезек күтуде. Жалпы республика бойынша тұрғын үймен қамтамасыз етуге 272 миллиард теңге қарастырылса, оның тек 11,4 миллиард теңгесі Алматы облысына бөлініпті. Қазақстан Республикасы өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаевқа сауал жолдаған депутаттың айтуынша, аталмыш облысқа бағытталған қаржы аздық етеді, сондықтан да қосымша мүмкіндіктер қарастыруын сұрады. Өнеркәсіп және құрылыс министрінің 23 жылғы 22 желтоқсандағы нөмір 11 бұйрығымен бекітілген ережелердің талаптарына сәйкес келетін облыс аумағында 2120 пәтер тұрғын үй бар екенін хабарлаймыз пәтерлі. Жоғарыда айтылғандарға байланысты өңірлер бөлінісінде республикалық бюджет қаражатынан пулды қайта қарау және Алматы облысының қажеттілігі үшін қаржыландыруды ұлғайту, яғни қаражат халық санына қарай пропорционалды бөлу керек деп санаймын. Бұл өңірдің әлеуметтік экономикалық дамын жақсартуға мүмкіндік береді. Жоғарыда айтылғандардың негізінде халықтың әлеуметтік осал топтарының санаттарына пәтер сатып алу үшін қосымша қаржыландыру мәселесіне ықпал етуін сұраймыз.